25 мыңға жуық атыраулық салық бойынша берешегі бар. Мүлік пен көлік салығы бойынша жалпы сомасы 580,2 миллион теңгеге қарыздары бар. Берешек сомасы бір айлық есептік көрсеткіштен асатын борышкерлердің тізімдері өндіріп алу үшін жеке сот орындаушыларға жіберілетін болады. Заңнамаға сәйкес жеке сот орындаушылар банктік шоттар және мүлікке тыйым салуға құқылы. Сондай 40 айлық есептік көрсеткіштен асатын берешек сомасы қалыптасқан кезінде Қазақстан Республикасынан шығуға тыйым салынуы мүмкін. Банк шоттары мен мүліктеріне тыйым салатын болады. Содан кейін берешек соманың 25%-нан олар өздеріне өндіріп алатын болады берешек соманың қарыздарынан. Егер де жеке тұлғалар өздерінің берешек сомаларын қазіргі таңда е-салық азамат мобильді қосымшадан және де электронды порталдан қарауға болады.